14 жасқа толған балаларға арналған. Өр өлкенің өз іздері өз жұмысын жалғастырады. Көрермен, ассалаумы ғалекім. Арнайы хабар эфирде. Бүгінгі хабарымыздың тақырыбы құнды ғылым, құнарлы топырақ деп аталады. Студия қонағы ғылым докторы, профессор, жас ғалым. Тұзды және мұнаймен ластанған жерлерді мелиорациялау бойынша магистр Дәулет Қанатұлы Егенбердиев. Дәулет мырза, қасиетті Маңғыстау өңіріне қош келдіңіз. Енді алдымен өзіңіз туралы айтып берсеңіз, енді ғаламторда енді сіз туралы біраз ақпараттар бар, дегенмен де өз аузыңыздан естіген бір бөлек қой. Енді қай жердің тумасыз, қайда оқу бітірдіңіз, еңбек жолыңыз қайда бастадыңыз, қазір немен айналысып жатсыз дегенде. Армысыздар, құрметті Маңғыстау жұртшылығы, құрметті әріптестер, құрметті осы үлкен мәселелерге бейжай қарамайтын барша азаматтар. Өз басым Дәулет болады Қанаттың ұлы. Негізгі бағыт, бірінші бағыт ол мұнай мен газды қайта өңдеу технологиясы, ластанған жерлерді қалпына келтіру. Сол бойынша және өзімнің жақсы көретін бір бағытым осы ауыл шаруашылығы бойынша жердің құнарын қайтару, өсімдік қорғау бағыттары, тұзды жерлерді қалпына келтіру. Былай айтқанда жердің адамның дәрігері болса, енді жердің дәрігерлігімен шұғылдану ол менің негізгі өзімнің жақсы көретін бағыт. Қазір сол бағыт бойынша да өсімдік қорғау бағыты бойынша өсімдік шаруашылығы және мынау мал шаруашылығына да кішігірім кәдімгідей ғылыми жаңалықтарды іс жүзінде жасап сол ал бірақ олға дейін де осы мұнай өңдеу бағыты бойынша шетелде осы өзіміздің елде де өндіріс орындарының құрылуына соғылуына проекттен бастап соңына дейін пусканаладкасына шейін былай толығымен жұмыс жасап және негізгі мынау тыңайтқыш өндірісі бағыты бойынша өсімдік қорғау бағыты бойынша да біраз жылдар кішкене шетелдік тәжірибеден енді жинақтаған барша азды көпті тәжірибе соны қазір елге келіп сол жұмыс жасап жатырмыз бір және ең басты қуантатыны мынау халықтың арасында бір біріне айтатын мынау сөздермен былай айтқанда бір біріне айту жақсылықты тарқату арқылы бір біріне айту арқылы бір біріне видео түсіру арқылы кішігірім кәдімгідей тез танылып тез осы жердің дәрігері ретінде болмаса жердің несі ретінде неше түрлі анау таң қалатындай дүниелерді көріп біреу сенеді біреу сенбейді бірақ сол нәрселердің де көп болуы үлкен қуантады. Ең басты халықтың ықыласы, халықтың, диқандардың, жермен айналысатын шаруалардың да және осы өндірісте жүрген азаматтардың да ішкі лебізі, солардың шыққан бір қуанышы біздің елдің де кішігірім бір өз басыма да бір қуаныш. Өйткені мына көптеген спорт бойынша басқа неден де бас жүлдені алып отырмыз, біз бір кішкене өз басыма маңдайыма жазылған кішігірім не екен нәсіп па, бір елдің намысын қорғауда ғылым инновация бойынша дүниежүзі бойынша Финляндияда Хельсинкиде болған жылдың сапалы инновациясы конкурсында бас жүлдені алып енді соны және ең басты бағыт ол мейлі ғой қанша елде қанша проект асырсаң да қанша қаражатпен қанша үлкен үлкен масштабный проекттерді жұмыс жасатқанымен ең бастысы туған елде туған топырақта әке шешеңнің жанында солардың батасын алып және сол жерде жұмыс жасап пайдалы елге пайдалы жерге пайдалы жерасты суын қалпына келтіруге тұзды суды тұщыландыру неше түрлі ғылыми инновацияларды енді азды көпті тәжірибелерім Израильден Европа жаңа көптеген елдерден ұстаздардан жинаған тәжірибелерімді осы іс жүзінде жүзеге асыру мүмкіндігі өте бір қуанышты. Сол енді сондықтан күн түн демей қазір жұмыс атқарып жатырмыз және Маңғыстау елінде де қазір келіп қысқа уақыттың ішінде көптеген сапарлар болды, көптеген жерлер болды және ең басты қуантатын нәрсе де сол қазір өте үлкен нәтижелер көрініп аз уақыттың ішінде үлкен результат. Маңғыстаудың ерекшелігі де сол ғой, сөз аз, іспен көп нәрсе дәлелденетін дүние. Сондықтан қуаныштымын осы Маңғыстау киелі Маңғыстау жеріне келіп және қорталанып қалған өте үлкен мәселелер, өте үлкен мәселелер жылдар бойы жиналған сол мәселелерге енді ғылым мен өндірістің адамы болғаннан кейін дайын шешімдер бар. Сол шешімдер бір мүмкіндіктердің бастамасы болса осы Маңғыстаудың халқына
мүмкіндіктердің басы болып, осындай климатта, осындай жауын-шашын аз болған жағдайдың өзінде, қандай бір жағдайлардың өзінде мол өнім алып, тек қана осы көздеріңізде білесіздер, денсаулыққа, адам бала ауруы бойынша, адамдардың денсаулығы бойынша көш басында тұр ғой өңір, тек қана Қазақстан емес, бүкіл өңірде сол нәрселерге де алдын алатын, үтін қайтаратын, жерді қалпына келтіретін дүниелермен бір жүйелі жұмыстардың басы басталса деген, ең бастысы жүректен шыққан нәрсе жүрекке жұғады, сол нәрселер бір-бірімізге өзіме деген өседі, өзгеге деген өшеді, өзгеге деген өседі, өзіме деген өшеді дейді. Сондықтан сол жақсылықтарды бөлісіп, іс жүзінде көрсетіп, үлкен нәтижелер сондай үлкен осындай орталарға, жақсы-жақсы жерлерге және жақсы лебізге, жақсы бір нәтижелі жұмыстарға алып келіп жатыр, соған қуаныштымын. Енді келгеніңізге неше күн болды? Неше күн боласыз және де қай ауылдарда болдыңыз? Білуімше Қарақия ауданы Құрық ауылында болдыңыз. Неге Құрық ауылы? Неге Бейне ауданы емес? Неге Түпқараған ауданы емес деген сияқты? Біз келген күнде бір осы 2-3 күн шамасында болды. Соның өзінде біраз жерлер болды. Тіпті үлкен ғылымның басы осы мелиорация және мал өсіруде, қой өсіруде үлкен маман, үлкен өзінің инновациясымен ерекше басын бауылған ол Шопан ата. Осы елді мекенде өмір сүріп, сол үлкен істер жасаған. Сол кісінің де елді мекенде ұмыт болған, жап жасыл болып тұрған жерде, қазір шөлге айналып, сол жерлерде де кішкене анау игілікті осы биомелиоранттарды іске қосып, жақсы-жақсы істерді бастамасын болып, одан кейін Құрықта тағы біраз жерлерде болдық. Ең бастысы біздікі барып тұрған сол мәселелер өзенде және мұнай өндіріп жатқан жерлерде, мұнаймен ластанған жерлерде, сол жерлердің барлығын көріп, неше түрлі енді пробалармен жұмыс жасап, экспериментке керекті нәрселерімізді алып, енді сол толығымен мүдделі, сол жерге мүдделі адамдармен, мүдделі дихандармен, шаруалармен бірге қосып, жұмыстар жасап, қазір тығыз 24-7 график бойынша жұмыстар болды. Бүгін бұйырса форум аясында басқа бір елді мекендерге жол жүруге тура келіп тұр. Енді мына Маңғыстау мұнайлы өлке, бұл жерде енді көбіне өндірістік кәсіпорындар бар, экологиялық проблемалар көп. Соның бірі жаңағы жер бетіне төгілген мұнай қалдықтары кәдеге аспай жатыр, жарамай жатыр дейді. Сіздің ойыңызша бұл мәселені шешуге бола ма? Әлбетте, міндетті түрде. Қалай нақты сіз, нақты қандай жанға жағымды жаңалыққа келдіңіз, мысалы маңғыстаулықтар таң қалдыратындай? Біз мәселені шешуден бұрын мәселенің себебін табу керекпіз. Себебі бізде мұнай, мұнайлы өлке және бір жағынан бағымыз, бір жағынан сорымыз. Мұнайлы салада қазір орта есеппен 20% мұнайдың осы Маңғыстау өңірінен шығатыны белгілі. Көптеген үлкен месторождение, үлкен қорлар, мұнай қорлары, енді үлкен шетелдік компаниялардың активте болатын болса, енді сарқылуға жақын қалған истощающий месторождение өзіміздің өзен мұнайгаз сияқты қазмұнайгазға тиесілі компаниялардың меншісінде. Енді проблемасы көп, өзіміздің компаниялық мемлекеттік компанияларда проблемасы көп, кенші орындар тұр. Ескеретін нәрсе ол тек қана мұнай дегеніміз енді салыстырмалы түрде айтатын болса, ол адамда қан жүйесі болатын болса, ол да мұнай жеріміздің қан жүйесі, қан айналым жүйесі сияқты жеріміздегі сондай жүйе. Енді оның мұнайдың пайдалы несінен бөлек, біздің Маңғыстаудың мұнайы өте құрамы да ерекше. Үлкен шламдар, көптеген енді қосымша кейбір месторожденияларда күкірт сутегі қосылыстары исімен өзіндік бір ерекше неғылатын, уытымен, радиациясымен өлшенетін бір фондары да бар. Бұл жерлерде ашық әдіспен кеңестік дәуірде білетін болсаңыздар, уран өндірісі, уран байыту өндірісі, сондай сияқты үлкен проекттер жұмыс жасады. Оның былай айтқанда қалдықтары, сточный вода, ағын сулар әлі күнге дейін сақталып тұр. Бірақ оның барлығы бұрынғы кеңестік 20-шы ғасырдың технологиясын пайдаланатын болсақ, бұрынғы термический обработка жана алынған жерді қайтадан жағып тастау, болмаса оның одан қосымша заттар бар берілетін, неше түрлі гумин қосылыстары, басқа нелер, оның барлығы үлкен ұзақ жылдар және үлкен логистикалық шығындар қалып келеді. Қазір кезде көптеген мұнай өндіруші компаниялар не істерін білмей, былай айтқанда бір жағынан жиналған, ол ашық
ақпарат бір бөлек, одан бөлек енді мұнайшылардың өз жұмыс істеп жатқан жерде кішкене замазучинс бар, басқа бар, көміліп кете ме, басқа нәрсе болады ма, оны да біз бәрін біле бермейміз ғой. Бірақ соның барлығын қалпына келтіруде тіпті қазір ұсыныстар болды, қайттан жердің астына айдап тастайық, неге ол тірлік емес, ол іс емес. Менде мына жерде мынандай сұрақ, сіз осының бәрін қайдан білесіз? Ол ақпарат газеттен оқыдыңыз ба? Әлде сіз өзіңіз жалпы сол Жетібай мұнайгаз, өзен мұнайгаз, ана қалдықтар төгілген жерге барып көрдіңіз ба? Қолыңызды ұстап, өзіңізді көрдіңіз ба? Бұл жерде бір ерекшелікті сол болып тұр ғой, көп не қылатын. Мен бұны оқу неден бөлек, оқу бір бөлек қой. Сенің докторантураң бар, басқаң бар, ол бір бөлек. Мен осы өндірістің ішінен шыққан адаммын. Мұнайды тек қана қабылдап емес, өндіріп қана емес, мұнайдан дайын өнім шығарып, және шыққан қалдықтар, нефтешлам, нелер бар, соларды кәдеге жаратудың неше түрлі жолдары, лабораториямен, енді лабораторияның заведующий болдым, өндіріс орындарын құрып, соны басынан бастап, аяғына дейін жұмыс жасағаннан кейін өндірістің адамымын. Өндірістің адамы болған іште жүріп, бүкіл процесс қалай болады. Яғни ішкі кухнядан хабарыңыз бар? Иә, ішкі кухнядан хабарым бар, және соны тек қана болып жатқан жағдай мәселелер емес, соны қалай қалпына келтіруге болады, соның да бүкіл жолдарын енді сол осы 12 жылдан астам тәжірибенің ішінде сонда неше түрлі эксперименттер жасап, неше түрлі соның бұйырған инновациялық методика, осы биомелиорант рекультиватор деген рекультивация жасайтын әдістер, сол бойынша қалпына келтірудің жаңа штамптары, жаңа нелер арқылы мұнаймен ластанған жерлерді өңдеп, қысқа уақыттың ішінде қалпына келтіретін, уытын кетіретін, нейтрализовать ететін, ингибирт ететін жаңа әдіс, жаңа технология, шығынында аздау болатын сол нәрселерді және тек қана сөз жүзінде емес, ол қағаз жүзінде бір бөлек қой, оны іс жүзінде кейбір мұнай өңдеу өндірісінде де неше түрлі нелер болады, замазучинс, соларды да қалпына келтіріп, тіпті сол жерде жеміс өнімдерін. Енді сізге тапсырыс берушілер кімдер олар? Сіз енді мен қателеспесем, мен жеке кәсіпкерсіз, солай ғой. Бірге тапсырыс бере ма енді ол? Енді мен сіздің егер зертханаңыз болса, сіз оның мәселелерді шешу жолдарын білетін болсаңыз, неге десеңіз енді қараңыз, ауыл тұрғындары дабыл қағып жатыр, экологтар дабыл қағып жатыр. Оларды барып аямай миллионда штрафты, айыппұлды салып жатыр. Бірақ өзгеріп жатқан ештеңе жоқ. Сол баяғы мұнай төгіліп жатыр баяғыша. Баяғы экологиялық мәселелер шешімін таппай жатыр. Бұл ненің белгісі? Енді қараңыз, бұл жерде бұл неге сіздерде маман тұрған жерде бізде ондай проблема бар ғой? Енді былай, бұл жерде мен кәсіпкер емеспін. Мен енді ғылым мен өндірістің адамымын. Енді ғылым мен өндірістің бір мынандай көптеген ғылыми өндірісті мен сұрайын дегенім, сіз мамансыз ғой, сіз ғалымсыз, сіз айтып жатсыз. Сіздің ұсынысыңызға құлақ асып жатыр ма осы мәселелер? Нақты бір мысалдар бар ма? Мәселен, экологиялық мәселе біраз мәселеге шешілді, иә? Мысалы, мұнай төгілу фактісі немесе азайды, немесе жаңағы төгілген мұнай қалдықтарын барып ауылға жақын орналасқан жерде көміп тастау деген жоқ. Біз оны керісінше экспорттап, мүмкін шетелге жіберіп жатқан шығармыз. Мүмкін одан басқа бір өнім алып жатқан шығармыз деген сияқты. Жалпы құлақ асып жатыр ма кәсіпкерлер? Енді андай біраз жұмысым мен шыны керек шетелде проекттерді іске асырумен сол жақтан болды, және сол арқылы сол жердегі еңбегіме кішігірім гонорарларымды осы елге келіп қазір іске асырып жатырмын. Мынандай, бұл мұнай газ өңдеу саласы, өндіру саласы өте үлкен жүйелі жұмыс қой, жүйелі жұмыс. Бұл жерде оңайынан келіп мен бір үлкен жаңалық аштым, ал пайдаланып кетейік деген нәрсе ол оңай жүре бермейді. Бұл жерде өйткені традиционно айналысып жатқан нелер бар ғой, қаражат талап етуі мүмкін, солай ғой. Жоқ, одан бөлек айналысып жатқан кәсіпкерлер бар, істеп жатқан нелер бар, қалпына келтіріп жатқан мемлекеттің заңға сәйкес істеп жатқан азаматтар, компаниялар бар ғой. Енді қазіргі мен арнайы түрде неге келіп жатырмын? Өйткені ПДК деген предельный допустимый капитал, ол стиль енді мөлшерден тыс асқан мөлшерге келді да қазір қалдықтар нелер, және соны кәдімгідей тек құр сөз жүзінде емес, іс жүзінде дайын өніммен және істелінген эксперимент, істелінген сертификат, дайын өнім ретінде алып келіп, соны қолдануға барынша. Енді қазір келгендегі мақсат сол мәселелерді барынша жеке-жеке көріп, пробаларын көріп, басқа нәрселерді көріп, енді біздікі жеткізу. Енді келесі жолы, келесі кезекте сол кәсіпкерлермен бірлесе, добыча, енді өздеріңізде білесіз, добычада айналысып жатқан шетелдік компаниялар, басқалы бар, олардың барлығымен келе ғой деп шақырайын деп тұрмын. Енді бір артықшылығымыз бар, артықшылығымыз мен тек қана
жерді қалпына келтіруден бөлек өндірістің адамы ғой, технолог. Үздік технолог номинациясы бұйырды республика бойынша. Олардың да проблемаларын білемін. Және ол шығып атқан қалдықтарды кейбір мысалы ауыл шаруашылығы жағында дұрыс жаққа өндіріске қолданып, басқа өнімдерді жасап, соны коммерциялық оларға тиімді жолдарын да ұсынуға дайынбыз. Енді менде мынандай сұрақ, мына бізде сенбеушілік бар, я миф деп айтамыз ғой мәселе. Маңғыстау өңірінің жалпы мына климаттық жағдайы ол бөлек, басқа өңірлер ол шөлейт аймақ. Бұл жерде жаңа ауыл шаруашылығын дамыту өте қиын, арасында да қанша тырысып жатыр, бірақ бағдарламалар тиісті деңгейде жүзеге асып жатқан жоқ. 85% азық-түлік сырттан келеді әлі күнге дейін. Яғни былайша айтқанда арал, орыстар кезінде айтып кеткен полуостров Маңғыстау деп. Яғни бұл арал, бұл жерде климаттық жағдай мүмкін емес оны жүргізу, әсіресе мал шаруашылығын дамыту өте қиын. Себебі жылда өзіңіз естіп біліп жүрген шығарсыз, қуаңшылық болады, мал қырылып жатады, иә. Одан кейін жаңағыдай мына өсімдіктер сол жағы өте қиын дейді. Енді бұған не айтар едіңіз? Израильде небір мамандар келді, профессорлар барлығы айтты, бұл жерде оны сала тек қана жаңағыдай жылыжай, яғни теплицамен ғана шаруаны дөңгелетуге болады. Былай климаттық жағдай табиғаттың заңдылығына қарсы шығуға болмайды. Бұл мүмкін емес нәрсе. Енді мынандай. Сіздің пайымдауыңыз қалай? Бірінші, Израильде Өлі теңіздің жанында және Нахла деген үлкен шөлдер бар. Сол жерлердің өзінде үлкен проекттермен үлкен қаржы құю арқылы сол халықаралық жобаларда жұмыс жасады да, сол жердің өзінде өнім алып, тіпті экспортқа жасайтын мүмкіндіктер жасалып жатыр. Қазір өзіңіз дұрыс атап өттіңіз. Жылыжайлар, үлкен-үлкен гидропоника, ол болашағы Маңғыстауда өте болашағы зор. Сол жерлердің өзінде де қазір тапшылық, көптеген химиялық препараттарды ғана қолдану іске асқан. Ал біз енді сол жерге дайын биологиялық өнімдерді алып келу арқылы соны дамуына, саланың дамуына үлесімізді кішігірім қосып жатырмыз. Енді одан бөлек мал шаруашылығы бойынша қазір білесіздер жайылымдар. Жайылымдарды бізде соңғы рет тыңайту, ондай жұмыстар қашан болды? Ондай Маңғыстау өңірінде ондай, бірақ жайылымды жерлерде Құдайдың берген жайылымы, оны ешнәрсені жыртудың, егудің қажеті жоқ. Дайын жайылымдың сол жердің өзін биостарт деген сияқты бейімділерді өнімдері бар, соны жапырақтан кешке, түнде болмаса азанда жапырақтан шашып не қылатын болса, сол жайылымдарды көтеріп тастауға үлкен мүмкіндіктер бар. Ол және үлкен істелініп жатқан дүниелер. Сонда сол жайылымдардың шөпті өсіп тұрған өскіндердің бәрін көтеріп, малда күйлі болатындай, одан кейін малда да, мал бағу кезінде де көптеген азығын өте үлкен проблема. Сәл не болса үлкен проблема. Енді сол мал азығына суға қосатын биомелерант витамин деген, витамин шопан ата, зеңгі баба деген аттармен бастадық. Әр малға суға қосып беруге болады, және оның жеміне қосып беретін дүниелер. Ол да бұйырса Маңғыстау жеріне жетіп қалады. Сол арқылы да көптеген антибиотиктер бар, уколдар салынады. Өздеріңіз білесіздер, екпелер егіледі. Ол екпелер айналып келген кезде малдың қиынан, навоздан шығады. Ол навозды кейін тыңайтқыш ретінде пайдаланады. Болмаса қайта өңдеп шылаушындармен, биогум сөндіріп басқа да, бірақ енді ол уколдар салынған малдың қиынан, одан кейін тыңайтқыш ретінде пайдаланып жеміс алатын болса, сол жемісті пайдаланған адамда қандай қауіп бар білесіз ба? Егер өйткені уколмен салынды ғой антибиотиктер, енді Құдай сақтасын бір адам ауырып қалған жағдайда болса, анау дәрілер адамға әсер етпей қалады. Антибиотиктер салынғанның әсер етпей қалады. Ол да үлкен қауіпі бар. Сол бұл жерде ауыл шаруашылық өндірісінде өте химизация, өте жүйелі түрде жүріп кеткен. Енді сол нәрселердің былайша айтқанда уланған дейсіз ғой. Уланған жерде малда түгел экожүйе уланған. Енді экосистем сервис, экожүйеге қызмет көрсету арқылы біз болып жатқан мәселелерді тек қана айқайлап шулап емес, бір еш жерде бір айқайлаған емес, біз шулап емес, соларға дайын өнімді соны шешудің жолдарын көрсету арқылы дұрыс технологияларды алып, дұрыс дайын өнімдерді алып келу арқылы сол мәселелерді шешіп, және өздеріңіз білесіздер, мал шаруашылығы болсын, бізде дамымай жатқан Маңғыстауда неге дамымай жатыр? Маңғыстауда жердің соры бар. Одан бөлек жердің тұздылығы, кермек су. Оны да арнайы түрде міне көрсетіп қойыпты әріптестер, міне биомелиорант антисор пуаш деген. Бүгін диқандарға да көрсетіп жатырмыз.
тоғыз болып тұрған паша, тоғыз болып тұрған сулар бар ғой. Соларға осын кішкентай ғана тамшысын қосамыз, бірден түсіп кетеді. 2,5-ға дейін түсіріп жіберіп отыр кішкентайын. Сондықтан 1 тонна суға 50 грамм, 20 грамм, 30 грамм, егер жерді өзгертіп жүргіп болса, 1 тоннаға 250 грамм ақ кететін осы биомелеран танчесор паш арқылы біз судың термиктігін түсіріп, сол арқылы жердің де тұздығын. Және арнайы түрде биомелеран 40-тан астам түрін қазір дайындадық, антисор деген бар. Антисор өзі айтып тұр, сор жерлерді қалпына келтіру, нейтрализовать ету. Сол арқылы да мынау көбінесе болып отқан натрий карбонатный тұздануды бірінші және екінші кезекті тұздарды нейтрализовать етіп, қайтадан өсімдіктердің өсуіне бізде түсіну керек біз. Маңғыстаудағы қазір өсімдіктер өте қиын жағдайда тұр. Неге? Өйткені жер тұзды, сорлы. Тамырдан ешнәрсе ала алмайды. Және күн ыстық болған кезде күннен де ешнәрсе ала алмай стрессте тұрады. Әрең өскенде енді соны жерді дұрыстап жіберетін болсақ, суды дұрыстап жіберетін болсақ, және бұның бір тағы бір ерекшелігі, бұны тіпті мал суғаратын кезде кермек су бар ғой, соған да сәл қосып, ана елдер кока-кола ішеді ғой, сол сияқты малдарға да сол арқылы қанта 2000 километр болмаса 500-600 километр ары су тасып жүргеннен кейін осыны да кішкене қосып, пашын регулируйтетіп, тұщыландырып, сөйтіп соны суғаруға да пайдаланса болады. Соның барлығын енді дайын өнім ретінде алып келіп жасауға болады. Және үлкен мүмкіндіктер, қордаланған проблема, ең басты не үшін енді мақсат қандай? Ең басты келудегі, неге басқа да өңірлерде де үлкен жұмыстар, көлемдер бар ғой, үлкен ауыл шаруашылығы. Неге мұны жерге деген болсаңыз, шынымды айтайын, бірінші кішкене бір рухани бір жауапкершілік. Қай жағынан? Өйткені өз басыма бір, мен оны ондай не емеспін, қалайша рухани үлкен бір тәжірибе, ондай емес, ғылым саласында жүрген, өндірісте жүрген адам кішкене сол бағытқа ғана бағытталған болады ғой. Сол шопан атаның аса таяғын маған бір үлкен кісілер табыс етті. Ол кісілердің айтуы бойынша бір түсіне келіп осы бер деп сондай тапсырма берген, мен өзім түсінбедім. Бірақ оның өзі шынымен де бір үлкен өзіме жауапкершілік. Үлкен жауапкершілік, сол рухани аспектісі бар енді жауапкершілік. Екінші жағынан жұмыссыздықпен күресудің ең негізгі жолын білесіз бе? Ең эффективный, ең результаты мықты жолы жұмыссыздықпен күресудің. Ол сіз қаржы тауып, мұнай өңдеуге зауыт соғатын болсаңыз, 250 кішігірім, мысалы 100 мың тонна жылына переработка жасайтын, сізде бір 250 адам былайда былай жетеді. Енді одан үлкендеу миллион гектар неғылатын болса, 500 мың адам болады. Енді қалған адамдар қай жаққа шоғырланады? Ал ең негізгі жұмыссыздықпен күресудің мықты жолы, біз кейде ұрандата береміз, бәріміз бай болсын, бүкіл халқымыз бай болсын, бай болсын, әр қазақ бай болсын дейміз, бірақ негізгі ойланатын нәрсе, бізде кедейлік болмау керек, жұмыссыздық болмау керек. Кедейлікті, жұмыс істеймін деген адам жұмыс таба білу керек. Бірақ соған ең негізгі механизм, тағы да қадап өтейін, ол ауыл шаруашылығы. Егер әр азамат өзі жылыжай құрып, жылыжайдан өзіне керекті өнімдерді өсіріп, және соны сауда қылып, және мал өсіріп, малды көбейтіп, сондай дүниелер жасайтын болса, онда ол тек қана жұмыссыздық емес, ол жұмыс берушіге айналады. Тіпті кейбір қазір жұмыс жасаған жылыжайлар айтады, бізде қазір проблема ойланып отырық дейді, жұмысшы қаяқтан, сырттан әкелеміз ба, анау Өзбекстаннан, Қырғызстаннан адам тартамыз ба, не қыламыз ба, істейтін адамдар деген сияқты. Ол да жақсылықтың бір белгісі. Көрмейсіз бе? Кішігірім ғана 50 сотықта, болмаса жарты гектар жерде жылыжай құрды, енді жыл оны қарауға және өнімді жинауға адам керек қой, жұмысы күші керек. Соның барлығы міндетті түрде бір біріне байланысты әсерлер береді. Сондықтан жалпы егер бұл сала дамитын болса, а бірақ проблема көп қой, мәселе көп қой. Жер ластанды, жиналып қалды қаншама жылдар бойы, жасалды ма жасалды ма мен білмеймін көп нәрсе. Енді одан бөлек жер тұз дедік, міне соған арнайы антисор, су тұзды дедік, антисор паш. Гүлдесе гүл ұшып кетеді, жел қатты бізде Маңғыстау өңірінде. Жел қатты болса міне гүлін ұстайтын мына гүлмира деген өнім бар. Гүлдеудің кезде, гүлдеудің алдында, гүлдеуден кейін беретін болсақ, бұл кәдімгідей гүлін ұшырмай біздің ақтаулық, маңғыстаулық әріптестердің айтуы бойынша сол қандай қыртыққан жел болса да, бірақ тұр, таңғалып отыр да, жеміске айналды. Енді
Түсінді. Енді мына білекті бірді жығар, білімді мыңды жығар дейді. Сіз сияқты жас ғалымдар көбіне мына шетелдерде сұранысқа жоғары. Енді олар неше түрлі ұсыныс беріп, яғни шетелге ауысып кетіп жатыр, жұмыс бабын кетіп қалып жатыр. Сізде ондай бір ұсыныстар болған жоқ па? Шетелге сатып себебі сіздің жобаларыңыз мен оқыдым. Финляндия болсын, көп деген Ресейде, Еуропа елдерінде жаңағыдай бас жүлдені алып жүр. Енді осындай біліммен, осындай сауатпен, осындай деңгеймен мүмкін бірлер болады ғой енді бір қызығып деген сияқты. Ондай болған жоқ па? Жоқ, мынандай қысқа жауап беруге тырысайын. Мен біраз шетелде біраз өндірістерді де құрып, ол біраз миллионер кісілерді миллиардер болуына септік болған азаматтардың бірімін, енді шетел жұмыс жасап. Ол жақта сұраныс өте үлкен. Және ең бір несі, ол жақта мүмкіндіктер көптеу. Ғылыми жобаңды іске асыруға мүмкіндіктер көптеу. Қазір Қазақстанда толығымен іске асырып жатқанның бір несі, ең бірінші не, ол егер бір кішігірім нелер болып қалған жағдайда қаржы жетіспеу, мен әлі де барып келемін, әлі де шақырады. Ол жерлерге барсам, шыны керек, бір сағатыма бір кемінде 17 мың евродан төлейді. Кемінде мен барып, өндіріске барып, технология. Жоқ, неғып мысалы қалып қоймасқа сол жерде? Сізді не ұстап жүр бұл жерде? Не ұстап жүргенде мынандай нәрсе бар. Өмірде біз тек қана ақша табуға, болмаса қаржы жинауға неған жоқпыз ғой. Сіздер қазір мен тікелей көптеген алпауыт қаржысы көп, дүниежүз бойынша қаржысы көп корпорациялардың иесі адамдармен де жұмыс жасадым да. Сол кісілермен де тығыз сізбен сөйлескенде тығыз сөйлесем. Ол кісілердің де бірақ несі бақыт таппайды. Шынге ақшаның көптігімен құр маған қызық емес дейді. Құр ақшаны санап отыру маған қызық емес дейді. Яғни елге қызмет ету сіздің мақсатыңыз? Жоқ, елге қызмет етуден бөлек өмірдік миссия, өмірінің мәні деген болады. Өмірінің мәні. Енді менің көп таныстарым, достарым, үзеңгілес бауырларым көбісі шетелдік компанияларда жұмыс жасап жүр. Мен кейде айтсам, маған қиял деп қарайды. Неге сен қандай саған ұсыныстар болып жатыр, бізге болмаған ұсыныстар болып жатыр, неге жүр тастасай, неғысай дегенде көптеген нелер болды. Бірақ бізде егер барлығымыз шетел асып кетіп неғылатын болсақ, егер оқыған жастарымыздың бәрі, тәжірибесі бар жастардың барлығы шетел асып кететін болса, онда қалай айтамын, бастың бәрі кетіп сонда не асқазан ғана қала ма, әлде қалай болады? Сондықтан міндетті түрде өз басыма бір өмірлік мән ретінде, миссиям ретінде сол жерді қалпына келтіру арқылы, және біздің мойындау керек, көптеген сол шетелде өндіріліп жатқан химиялық препараттар сол шетелде қолдануға рұқсат етілмейді заң бойынша. Бірақ біздің елде ашық қолданылады. Ол бойынша қолданғаннан бөлек кейбір кезде, мен енді саяси вопростарға қатысым жоқ, кейбір препараттар пестицидтер деп айтайық, субсидияланады мемлекетпен. Соның бәрі айналып келген кезде бәрібір оның барлығы елдің несі ғой, қоры ғой. Енді соны жұмыстану керек істеу керек. Бір сөзбен айтқанда, мына ғалым ретінде айтыңызшы, Маңғыстауда агромәдениетті дамытуға бола ма, жоқ па, қысқа нұсқа? Агромәдениетті дамытуға болады, және результат эффективность бойынша, көрсеткіштер бойынша асып түсетіндей результаттар болады. Жылы жай бойынша, гидропоника болсын, басқа нелер бойынша. Неге? Тағы да айтайын, Маңғыстау жұртшылығы, сіз қанша келіп айтыңыз, қанша мен түсіндіріңіз, оған тыңдамайды ешқашан. Жалпы қазақ халқы деп айтайықшы, қазақстандықтар, сіз енді ұзақ болып кетеді қазір айтсам, бірақ сіз қанша айтсаңыз да істемейді, бірақ егер бір рет көрсететін болсаңыз, бір рет, ол сізден де жақсырақ қып жасайды. Мен оған өзім көзім де жетті, тәжірибем де жетті. Сондықтан осы дүниелерді толығымен ауыл шаруашылығына, мал өсіру шаруашылығына, қалпына келтіру, мұнаймен ластанған жерлерді, бірақ шыны керек, ол оңай жүйелі қалыптасып қалған нәрсе де. Енді біз келіп тез жасайтын, мықты жасайтын дүниелерді алып келеміз, бірақ ол біреулердің мүддесіне сәйкес келмей қалуы мүмкін. Сол жерде жұмыс істеп жатқан адамдардың, азаматтардың, бізде ең бастысы ол емес қой, бізде ең бастысы мына жүректегі нәрсе, жүрекке жетеді, жаймен ең бастысы нәтиже. Нәтиже көрсетсек, халықтың арасында да бір біріне жету арқылы, не арқылы өз өзімен халықтық өнім ретінде өз кезең кезеңмен дамиды деген ойдамын. Түсінікті. Енді Дәулет қанатұлы, сізге көп көп рахмет. Енді келіп біраз сұрақтарға тұшымды жауап бердіңіз деп ойлаймын. Енді барлығын бір хабарға сыйғызу мүмкін емес, енді бізге берілген уақыт осымен тәмам. Сұрақтар көп, сұрақтар қалып қойды, бірақ енді
ойлайм енді сіздің Маңғыстауға келуіңізде ол кездейсоқ емес. Әлі де талай сапар болар, әлі талай келе жатарсыз. Осы хабар болса басқа да хабарлардың қонағы болып, әлі де мына басқа да қойылмай қалған сұрақтарға нақты әлі де жауап береді деп ойлаймын. Енді мына жұмысыңыз жемісті болсын. Қашанда сізді тек абырой биігінен көрейік. Аман болыңыз, сау болыңыз. Мына алға қойған жоспарларыңыздың барлығы ойдағыдай жүзеге аса беруіне шын жүректен тілектеспін. Тағы да рахмет. Үлкен рахмет, барша Маңғыстау жұртшылығына рахмет. Негізі Маңғыстау жұртшылығы қазақ халқы, қазақстандықтар өте еңбекқор. Бірақ оның еңбекқорлық ақыл мен ой еңбегінде. Ойланған кезде Мәскеудегі профессордан қатты ойланамыз. Шыны керек қой, болған нәрсе, болатын нәрсе, соны осы біз дамып өсуіміз үшін тек қана астында мұнай бар деп отыра беру емес, соны ғылым мен инновацияны меңгеретін болсақ, онда біз басып озатын боламыз. А ол жер, ол бізге үлкен аманат. Бұл жер үшін кейде жылағын келеді. Бұл жер үшін біздің талай бабаларымыз өзінің бауырларынан, жақын құрбы достарынан, батырлардан шахит болып айырылды осы жерде. Енді біз келеміз де жерге ешнәрсе бергіміз де келмейді, қарағымыз да келмейді, тыңайтқымыз да келмейді. Мұнаймен ластай салатын болсақ не қыласың? Болмаса бір өтірік жасалынатын болса оның барлық айналып келіп жиналады ғой. Енді біздің негізгі міндетіміз қандай? Біздің міндетіміз тек ұрпаққа келу емес. Біздің ұрпағымыз бізден мықты болу. Ал ол үшін бізге қандай жер бабамыз берді, ата бабаларымыз берді, қандай үлкен-үлкен істер жасады. Енді солардың берген жерін ұрпағымызға одан да мықты қып қайтару. Өкінішке орай біз тек қана ластап қазір көп істерді бүлдірдік. Енді бүлдіруде ол отырып алып анау жаман, мынау жаман деп мәселені көтере берсең, мен де көтере беремін. Одан мен аулақпын. Өйткені ғылым өндірісті пайдалана отырып нақты нәтижелі жұмыстар жасасақ, ол үлкен бір жақсылық болады. Үлкен рахмет барша. Айтқаныңыз келсін. Көп рахмет. Сәттілік. Қадірлі көрермендер, осымен арнайы хабарының кезекті санын аяқтаймыз. Эфирде келесі жүздескенше аман сау болыңыздар.